Ассаламу алейкум. Бүгін сіздер білен Конституциямыздың 71-ші моддасыны өргенамыз. 71-ші модда. Конституциявий тузумны зурлик білен өзгертірішні мақсат қылып қойуучы. Өзбекстанның давлат суверенитетіге, худуди яхлытлигіге ва хавсызлигіге қаршы чықучы. Урушны, іштимаи, милли, ирқи, хамды дини адоватны тарғып қылучы. Фқаролардың конституциявий хукулары ва еркинликлариге, ахолының соғлығыге, іштимаи ахлаққа таджавуз қылгучы сияси партияларның, башқы надавлат натижарат ташкилатларының, шуниндек милли ва дини белгіләріге кура сияси партияларның, харбилаштырылген бірләшмаларның ташкил еділіші ва фаолияты тақықланады. Махви джамиятлар ва бірләшмалар ташкил етіш тақықланады. Ушбу моддада фаолият юритиши тақиқланган бирлашмаларнинг аниқ белгилари санаб ўтилган. Бундан кўзланган асосий мақсад фуқаролларнинг конституцияви ҳуқуқ ва эркинликларини таъминлашга қаратилган. Барқарор жамиятни қарор топтиришдан иборат. Шунингдек, махфий жамиятлар ва бирлашмалар ташкил қилиш ҳам тақиқланган.